Жашбайлар Тайыр досы мен Шәкір Жанел жаңа өмірге қадам басты. Олар осыдан 7 ай бұрын шаңырақ көтерген, ал заңды неке куәлігіне салтанатты түрде қол жеткізді. Олардың айтуынша, заңды некеде тұрып отбасын құру балалары алдындағы парызы. Азаматтық некені бұл ең біріншіден біздің салт-дәстүрімізге қарама-қайшы келеді. Кез келген енді жас семья отбасын құрғаннан кейін балалы шағалы болады. Сол кезде ең бастысы толық қанды отбасыда өскен қолдайым, және фамилия дейді ғой, соны өзіміздің атымызда, ер баланың атында болған дұрыс деп ойлаймын. Жас шыбайлардың бал болжанған жүздерінен бақыт пен шаттықты көруге болады. Олар отбасылық өмірдің шырағын жағып, бір-біріне сүйіспеншілікпен неке жүзігін тақты. Ал сала мамандары жыл сайын жаңа жұптың қатары көбейгенін жеткізді. Шымкент қаласының Ахат бөлімінде биылғы 2001 жылдың қаңтар айынан бастап 8 айында 5364 жұп некеге тіркелген. Бұл былтырғы 20 жылмен салыстырғанда 1759 жұпқа артып отыр. Бұл өте қуантарлық жағдай. Ал неке бұзу бойынша айтар болсақ, былтыр 600-ден астам отбасының шаңырағы шайқалған болса, биыл 500-ге жуық отбасы некесін бұзған.